Қытайға батыс Гималай тауларындағы даулы аймақтары берілмек. Бұл туралы үнді армиясының бас қолбасшысы хабарлады. Айта кетсек, екі елдің жер үшін текетіресі былтыр сәуірде басталған. Нью-Дели, Қытай әскерлері таулы өңірде шекараны бұзды деп айыптап, өз сарбаздары мен техникасын жіберген. Қытай болса аумақтың өзіне тиесілі екенін айтып, қарсы тарапты әдейі арандатушылық жасап отыр деп айыптаған. Бір жылдан бері қанды қақтығыстардан екі жақтан да қайтыс болғандар мен жараланғандар бар. Ал биыл қос тарап келісім жасасып, әскерлерін кері қайтарып жатыр.